Саламатсыздар ма? Сіздермен бүгін Ақерке Барболовна, мен физиотерапевт, реабилитолог дәрігерімін. Сіздерге бүгін жалпы физиотерапияның әдістері туралы, физиотерапия дегеніміз не, оның түрлері қандай жағдайда қолданылады, сол туралы толық ақпарат беретін боламын. Жалпы физиотерапия әдісі 2000 жыл бұрын қолданылатын, 2000 жылдық тарихы бар үлкен және медицинаның ең бір тиімді, қауіпсіз әдістерінің бірі. Себебі физиотерапияның жалғыз өзінде тіпті басқа да әдістермен параллельно қолдана беруге де болады. Физиотерапияда көбіне сумен емдеу, яғни табиғаттағы барлық заттарды қолдану арқылы адамдарды емдеу процесі. Жалпы физиотерапияның өзінің мағынасы физика деген сөзден шыққан, ал физика дегеніміз табиғат, терапия деген емдеу, яғни табиғаттағы бар нәрселермен емдеу болып табылады екен. Табиғатта мысалы бізде не бар? Табиғатта бізде су бар, жарық бар, сәуле бар, жылу бар, механик. Жалпы табиғатта бізде өте көп нәрселер бар. Міне сол табиғаттағы нәрселерді біз емдік мақсатта қолданады екенбіз. Дәл осы процесс бізде физиотерапия деп аталады. Енді бүгін түрлеріне келетін болсақ, физиотерапияда сумен емдеу, жылумен емдеу, жарықтық сәулемен емдеу, электр тоғымен емдеу және механикалық емдеу түрлері болып бөлінеді екен. Сумен емдеу дегеніміз болмаса бальнеология әдісі қолданылады, яғни тұзды, тұзсыз және жасанды табиғи минералдарды қолдану арқылы емдейтін тәсіл екен. Оған көбінде душ шарпо, циркулярный душ, минералды ванналар жатады. Яғни адамның денесі суықтағанда, әртүрлі ревматоидный ауруларда дәл осы әдісті қолдансаңыз болады. Екінші әдіс бізде жарықпен емдеу. Жарықпен емдеуге бізде әртүрлі сәулелер жатады, яғни жарықты пайдалана отырып емдейміз. Оған солярий, ультракүлгін сәулесі, инфрақызыл сәулелер жатады екен. Ультракүлгінді өздеріңіз білесіздер, УФО аппараттарында тамақтағы бактерияларды өлтіру мақсатында, шырышты қабаттағы бактерияларды өлтіру мақсатында қолданылады. Ал инфрақызыл сәулелері көбінде стоматологияда кеңінен қолданылады екен. Яғни әртүрлі стоматит, ауыздың ойылулары, пародонтиттер, пульпиттер, яғни тістің асқынуларында дәл осы инфрақызыл сәулесін кеңінен қолданылады екенбіз. Ал енді солярийді білесіз, көбіне тері ауруларында қолданамыз. Келесі емдеу әдісі бізде электр тоғымен емдеу. Физиотерапия электр тоғының үздіксіз, үзік, айнымалы, тұрақты тоқтарын қолдану арқылы емдік қызметтер жасайды. Оларға электрофорез, токибернара, ультразвук, дарсенваль сияқты тоқпен, дарсенваль УВЧ сияқты тоқпен жұмыс істейтін аппараттарды соның қатарына жатқызсақ болады екен. УВЧ аппараты көбінесе бізде электр айнымалы магниттік өрісімен жұмыс істейді. Яғни бұл да адамның асқынуларында, острый дейді ғой, мынау қабынып тұрған процесстерінде дәл осы аппараттарды қолдансақ болады екен. Келесі әдіс бізде жылумен емдеу. Орысша айтқанда теплотерапия. Оған нелер жатады? Жылумен емдеуге бізде парафин, балшық, құм арқылы адамның денесіне суықта аламыз. Яғни бұл да ежелден келе жатқан өте тиімді және нәтижелі әдістердің бірі екен. Және қазіргі таңда тері ауруларында, іштегі әртүрлі зақымдануларда бізде суықпен емдеу, яғни криптотерапия қолданылады. Ол дегеніміз 0 градус Цельсийден төмен градуста емдеу. Яғни көбінде ол жағдайда біз азотты қолданады екенбіз. Өзіңіз көріп отырғандай, бұның бәрі бізде табиғатта бар, және сол табиғаттағы бар заттарды қолдана отырып, үлкен физиотерапия ғылымы пайда болған. Қазіргі заманда тағы бір физиотерапияның механикалық түрі шыққан, ол да баяғыдан келе жатқан түрінің бірі, яғни механикалық әдіс дегеніміз бұл әртүрлі вибраторлар,
әртүрлі уқалау, мануальная терапия, массаж, осының бәрі тоже физиотерапияның түріне жатады. Соның механикалық түрінде осы нәрселер бар екен. Енді көбінесе физиотерапияны жоғарыда айтып өткенімдей тек қана өзін қабылдасақ та болады, және де жанама еммен комплексті ем ретінде де қолдансақ болады екен. Мысалы үшін сізге белі ауырып келді адам, оған врачтар әртүрлі препараттар назначение береді, сіз массажыңызды жасайсыз, және токибернара, болмаса электрофорезбен, новокаин сияқты әртүрлі дәрі-дәрмекті тікелей теріге қолдану арқылы физиотерапияны қолдансақ болады екен. Енді келесі кезекте біз физиотерапияның қарсы көрсеткіштер туралы айтамыз, себебі бұл да маңызды рөл атқарады. Кез келген адамға физиотерапия бола бермейді. Оны біз мықты маман ретінде анықтай білуіміз керек. Ал шын мәнінде негізінде врач сізге оны болатын болмайтын анықтап, дайын назначениемен жібереді. Врачтың тағайындауынсыз ешқандай физиотерапия әдісін мейірбике ретінде сіз қолдана алмайсыз. Соны жақсылап есте сақтаңыз. Енді қараңыздар, қандай қарсы көрсеткіштері бар? Жалпы қарсы көрсеткіштерді, орысша айтқанда противопоказания, біз 3 топқа жіктеп жазамыз. Ол абсолютті қарсы көрсеткіштер, ол уақытша қарсы көрсеткіштер және локальды қарсы көрсеткіштер. Ең бірінші абсолютті қарсы көрсеткіштерге мүлдем болмайтын жағдайлар жатады екен. Яғни, қандай жағдай болмаса да, сіз мүлдем осындай аурулар болса, осындай сырқаты болса, пациентке физиотерапия әдісін қолданбайсыз. Ол онкология, сахарный диабеттің ауыр түрі, открытый туберкулез, әртүрлі психикалық аурулар, эпилепсия, және де жүрек, бүйрек жеткіліксіздіктерінде мүлдем физиотерапияны қолдануға болмайды. Сонымен қатар жасы 65-тен асқан егде кісілерге де физиотерапия қарсы көрсеткіш болып табылады. Өзіңіз түсінгендей, бұл мүлдем болмайтын жағдайлар, демек, мүлдем физиотерапия жасамайсыз бұл адамдарға. Екінші қарсы көрсеткіштер бізде уақытша қарсы көрсеткіштер. Уақытша қарсы көрсеткіш өзінің аты айтып тұрғандай, қазір жасалынуға болмайды, бірақ пациент ауруынан айыққаннан кейін жасала беретін процестер. Мысалы, температура. Пациенттің температурасы түскеннен кейін физиотерапияны жасай берсеңіз болады. Екінші, высокое давление, яғни артериялық қысымның жоғары болуы, әртүрлі терінің аурулары, инфекциялық қор, краснуха, ветряная оспа, терінің аллергиялық реакциясы, әртүрлі қан кетулер, жүктілік, лактация кезеңінде мүлдем емес, уақытша сол адам сол аурудан айыққанша, мысалға жүкті әйел туғанша, баласын еміз болғанша процедура, яғни физиотерапиялық процедураларды қолдануға болмайды екен. Ал енді үшінші әдісіміз бұл локальды қарсы көрсеткіш. Локальды қарсы көрсеткіш дегеніміз бұл, яғни пациент сізге келді, жергілікті деген мағынаны білдіреді, локальды деген. Пациент сізге келді, оның аяғында жарақаты бар, бірақ ол арқасына физиотерапия алғысы келеді. Демек, жасай бересіз. Самое главное, ауырып тұрған жеріне тиіспесеңіз болғаны. Осы қарсы көрсеткіштерді жақсы біліп, жаттап алатын болсаңыз, келешекте сіздің жұмыс істеуіңіз өте оңай болады. Тағы басты назар аударатын мәселелердің бірі физиотерапиядағы қауіпсіздік ережелері. Себебі сіз су, электр тоғы, инфрақызыл сәулелер сияқты аса қауіпті заттармен жұмыс істегендіктен абай болуыңыз керек. Егер тоқпен жұмыс істейтін болсаңыз, сіздің аяғыңыздың астында міндетті түрде рәзіңкеден жасалған кішкене кілемше болуы қажет. Ал енді отпен, болмаса әртүрлі сәулелермен жұмыс істегенде, біз пациенттің көзін, шырышты қабықтарын желательно жабамыз. Себебі көздің үлбірлі қабығы күйіп қалуы мүмкін. Электр тоғымен жұмыс істегенде тоққа түсіп қалмаудан абай болуымыз керек. Сондықтан да пациентті де, өзіңізді де
пациентке де түсіндіріп, оның денесінде ешқандай темірден жасалған алқа, әртүрлі заттар, темір терсектер болмау керек. Соның бәрін сіз пациентке толық түсіндіріп айтуыңыз керек. Қарсы көрсеткіштерінің ішінде жаңа жоғарыда айтуға ұмытып кеттім, тағы бір мәселе бар. Ол жүректе жасалған операциялар және адам денесінде сынуда қойылатын титан, әртүрлі темір терсектер физиотерапияның басты қарсы көрсеткіштері болып табылады. Жалпы физиотерапия ғылымы қазіргі таңда өте кең ауқымда жұмыс істеп жатқан және кез келген процестің результаты дәл осы физиотерапияға байланысты. Егер сіз дәл осы ғылымды зерттеп, осы саланың мықты маманы болғыңыз келсе, физиотерапияны өте жақсы таңдадыңыз. Себебі физиотерапия арқылы өте көп ауруларды емдеуге болады. Біліміңізді шыңдаған сайын сіз физиотерапия саласының қандай қызықты және өте нәтижелі медициналық салалардың бірі екеніне көзіңіз жететін болады. Әзірше осы және осы білімді нығайта, өзіңіз жақсылап тыңдай отыра, өзіңізге вывод жасайды деген ойдамыз. Егер сұрақтарыңыз болса, менің жеке WhatsApp нөміріме жазсаңыздар болады. Сонымен қатар сіздерге біз барлық информацияны жазбаша түрде WhatsApp-тарыңызға да жіберіп отырамыз. Оның бәрін міндетті түрде PDF форматта шығарып, файлын